Шымкентте Балако көтерме маркет ашылды. Онда тікелей Түркия фабрикаларынан жеткізілген сапалы өнімдерді қол жетімді бағада сатып алуға болады. Су жаңа сауда орталығының ашылу салтанатына Бебетто компаниясының президенті Хакан Окиай келді. Көтерме маркеттің кең таңдауын әріптесім Наскен Скандар көріп қайтты. Нарықта 2 жылдан бері мама подиум атауымен танылған дүкендер желісі енді өз клиенттері үшін көтерме маркет ретінде есігін айқара ашты. Ашылу салтанатына өңірге белгілі кәсіпкерлер мен бизнес өкілдері қатысты. Барлық қонақтарға арналған фуршет дастарханы жайылып, әуезді ән шырқалды. Сауда орталығының қожайындары дүкеннің ашылу рәсімін аналар мен балалардың демалысына айналдырды. Біз қазіргі таңда тек қана жаңағындай розничный магазин емес, оптовый магазинменде көбейіп, үлкейіп жатқан жайымыз бар. Ендігі жоспарда франшиза сату, франшизаға спрос өте көп. Ал жалпы магазинді алатын болсақ, енді оптовый скатты да алатын болсақ, бізде тек қана Түркия өнімі емес, өзіміздің отандық өнімдерді де қолдап жатырмыз. Осы қазір шақыртуға келді. Шымкент қаласында нәрестелердің киімін тігетін, тоже адал текстильдегі магазин бар, сол кісілердің киімін де дәріптеп, отандық өнімдерді де қолдап жүрген жайымыз бар. Тауарларың барлығы сапалы, оны клиенттеріміз дәлел. Қойма дүкені нарықта 25 жылдан бері келе жатқан Түркиядағы әлемге әйгілі Бибетта компаниясының ресми өкілдігі болып табылады. Мұнда жас аналарға және жаңадан туылған сәбилерден бастап 7 жасқа дейінгі балаларға қажеттінің бәрін табуға болады. Бала күтімі мен денсаулығын жақсартуға арналған тауарлар шетелдің үздік өндірушілердің топтамалары. Өнжерекле Гүлбану ханымлары бұл ашылыштарынан долайы тәбрік ediyorum. Мен Қазақстанға келгеніме өте қуаныштымын. Керемет ашылу болып жатыр. Біз фабрикада тек қана сапалы толғаннан бастап 7 жасқа дейінгі балаларға арналған киімдер шығарамыз. Қазақстандағы мама подиум дүкені енді біздің ресми өкіліміз болып табылады. Жаңадан ашылған сауда қатарларында Түркияның өзге де брендтерімен қатар отандық компанияларының өнімдерінің түр-түрі сатылуда. Дүкенде таңдау кең, бағалары да қолжетімді. Сондықтан да мұнда қашанда халықтың қарасы қалың. Сауда орталығы тұрақты клиенттерінің қуанышында шек жоқ. Бүгін үлкен іс-шара болып жатыр мама подиум дүкенінде. Үлкен қуаныш деп айтсам болады. Бұл жалғыз Гүлбану ханымның емес, осы біздің жас аналардың, кішкентай сәбилері бар аналардың үлкен қуанышы болып саналады. Өткені осыдан 2 жыл бұрын мама подиум дүкені ашылғаннан тұтынушысы болып келеміз. Мама подиум дүкені сапасы өте керемет, қыздарының обслуживаниясы. Және сол 2 жыл бұрынғы дүкен бүгінге үлкен склад болып ұласып жатыр. Еңбектің ебін, кәсіптің көзін, аналардың сұранысын дөп тапқан іскер әйелдің бұл ісі көпке үлгі. Алдағы уақытта кәсіпкерлер Тараз, Қызылорда, Алматы, Нұрсұлтан, Атырау, Қарағанды қалаларынан сауда желілерін ашуды жоспарлап отыр. Наскен Скандар, Рулан Рүстемов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.